Алдағы 10 жылда қазақстандықтар су тапшылығын қатты сезінуі мүмкін. Сондықтан тіршілік нәрін қазірден бастап үнемдеп, аграрлық шаруашылықта тиімді технологияларды пайдалану өзекті. Бұл мәселелер бүгін Астанадағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық зерттеу университетінде талқыланды. Ұлыбританияның Қазақстандағы елшілігі ұйымдастырған шарада студенттер өз жобасын таныстырып, экологиялық проблемаларға үңілді. Олар биоалуан түрлілік, климаттық өзгерістердің қоршаған ортаға әсері тақырыбында ой қозғады. Кездесуде қазіргі қалыптасқан жағдайда мемлекеттің тұрақты дамуы талқыланды. Диалог алаңы студенттерге сала мамандарымен кездесіп, халықаралық тәжірибені бағамдауға мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасына осы келетін су көздерінің 44%-ы ол шекарадан тыс жерде орналасқан. Яғни бастаулары, яғни Қытай, Қырғызстан сияқты көптеген мемлекеттерден келеді. Оның сол биоалуан түрлілікке әсері бар. Осы қазіргі осы климаттың өзгеруіне негізі қатысы бар. Суды енді ең біріншіден үнемдеп пайдалану керек. Дүниежүзілік банктің болжамы бойынша осы 2030 жылға қарай осы Қазақстандағы су мөлшері, су көлемі 90-нан 70 километр көпке дейін азаю мүмкін деген болжамда бар. Қоқысты сұрыптап, қайта өңдеу өте маңызды. Бұл қоғам санасын оятудағы жақсы құрал. Қоқысты сұрыптау арқылы әр азамат қоршаған ортаны қорғауға өз үлесін қоса алады. Тұрмыстық қалдықтарды сұрыптап өңдеу Астанада және Қазақстанның басқа қалаларында да өзекті. Сондықтан адамдарды осыған ынталандырып, мәселені жүйелі түрде шешу керек деп есептеймін.